Орталық сайлау комиссиясы аманат және республика партияларының партиялық тізімін тіркеді. Алдымен аманаттың 90 кандидаты тіркелді. Оның 29 мүшесі әйелдер, жастар және мүмкіндігі шектеулі жандар. Ал республика партиясы болса 23 кандидаттан тұратын тізімін ұсынды. Бұл тізімдегі 8 үміткер әйелдер, жастар және мүгедектігі бар адамдар екен. Екі партияның да тізіміне енгізілген үміткерлер конституция мен сайлау туралы конституциялық заңның талаптарына сәйкес келеді. Сонымен Орталық сайлау комиссиясы 19 наурызда өтетін парламент мәжілісінің депутаттарын сайлау үшін 7 партияның партиялық тізімін түгел тіркеді. Атап айтсақ, Аманат, Ақжол, Ауыл, Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы, Қазақстан халық партиясы, Қазақстанның Байтақ жасылдар партиясы және Республика партиясы мәжіліс сайлауына қатысады.